Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылардың қатарынан бірінші болып білгіңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк түймесін баса кетіңіз. Балалардың шотына алғашқы ақша биыл ақпан айында түсе бастайды. Бағдарламаға кімдер қатысады? 18 жасқа толмаған, яғни 2006 жылы және одан кейін туған балалар қатысады. Міндетті түрде Қазақстан азаматы болуға тиіс. Егер бала 2024 жылы қаңтарда 18 жасқа толса, ақша аударыла ма? Иә, аударылады. 2024 жылы қаңтар айында кәмелет жасына толған балаға 2023 жылы үшін төлем жасалады. Баланың шотында қанша ақша жиналады? 18 жыл ішінде баланың арнайы шотында 3,5-4 мың доллар жиналады. Ал биыл 18 жасқа толған азаматтардың шотына небәрі 160-170 доллар аударылады деген болжам бар. Толығырақ төмендегі сайтымыздан көре аласыздар. Егер де біздің видео ұнаса, подписаться және бір ғана лайк түймесін басып кетулеріңізді сұраймыз.